Сәлем достар, бүгін біз сіздермен өте дәмді әрі жұмсақ венские вафлилер дайындаймыз. Видеоны соңына дейін қарап, каналға тіркеліп, лайк, комментарий жазуды ұмытпаңыз. Ең алдымен ыдысымызға жұмыртқамыз бен қантымызды салып, венчик көмегімен біркелкі болғанша араластырамыз. Содан соң үстіне балымызды қосып, тағы да біркелкі болғанша араластырамыз. Ерітілген сары майымызды қосып араластырамыз. Содан соң қаймағымызды қосып, біркелкі болғанша араластырамыз. Ұнымыз бен қопсытқышты екі бөліп араластырамыз. Вафлимызды формаға салып, 7-8 минут пісіреміз. Біздің венские вафлилеріміз дайын, өте дәмді болып шықты. Сіздерге рецепт ұнайды деген ойдамын. Жасап көруге кеңес берем. Астарыңыз дәмді болсын.